қайырлы күн, тікелей эфирде жаңалықтар уақыты, студияда Мақпал Асубайқызы. Облыстық көпбейінді аурухананың жансақтау бөліміне жатқызылған екі мұнайшының өмірі қыл үстінде. Соңғы сағаттарда олардың халі күрт нашарлаған. Дәрігерлер жағдайды оңалту үшін қолдан келгеннің бәрін жасап жатыр. Еске салсақ, кеше Кеңілік кенішінен Шымкентке бет алған вахталық автобус Құмкөл Қызылорда автожол бойында аударылған болатын. Апат салдарынан 8 адам қаза тауып, 21 жолаушы түрлі дене жарақатымен ауруханаға жеткізілді. Қазіргі таңда 8 науқас жансақтау бөлімінде жатыр. Қыстың алғашқы күндерінен бастап еліміздегі жол қозғалысы қиындай түсті. Әсіресе қалалар мен ауылдарды жалғап жатқан аралық әдегеннен қарға толып, арты көк тайғаққа айналып жатыр. Бұндай жағдайда қозғалыс қауіпсіздігіне кім жауапты? Қауіптің алдын алу шаралары қалай жүреді? Бұл сауалдарға әріптесім жауап іздеп көрген еді. Нұрсұлтан Павлодар тас жолы. Жантүршігерлік жол апаттары жиі тіркелетін аумақ. Бірер жыл бұрын мемлекеттік бағдарлама бойынша ойқы-шойқы жерлері тегістеліп, жолдың жиектері кеңейтілген болатын. Сөйтіп қос қаланы жалғап жатқан аралық әдегеннен халықаралық талапқа сай автобанға айналып шыға келді. Бірақ бұл оның бойындағы апат саны азайды дегенді білдірмейді. Бізде осындай республикалық жолдардың күтімі мен қауіпсіздігін қадағалайтын арнайы қызметтер бар. Олардың жұмысы әсіресе осындай қар жауып, күн суытқанда қиындай түседі. Мәселен, автобанның Нұрсұлтан Ерейментау Шідерті аралығы аса қауіпті дейді. Өйткені тым жазық жерде орналасқан. Сәйкесінше қар жылдам жиналып, боран айналаны көрсетпей тастайды. Осындай келеңсіздіктерді ескерген мамандар биыл 14 мың тонна тұз бен 60 шаршы метр құм дайындап қойыпты. Айтуларынша алдағы көктемге дейін жетуі керек. Қысы жазы болса нелерді бітіруіміз керек. Тазалық біздің мойнымызда. Со тазалықпен енді күресеміз, тазалаймыз жолды. Елге жұмыс істейміз ғой. Жол қызметінің техникалық базасы жыл сайын қолдан келгенше жаңартылып тұрады. Биылдың өзінде осылай ондаған трактор, автогрейдер және жүк тиейтін көлік сатып алынған. Бірақ төтенше жағдай кезінде техниканың дайындығынан бұрын мамандардың ептілігі шешуші рөлді атқарады. Өйткені олар оқиға орнына ең бірінші болып жетулері керек. Тоже время, если табиғаттың тосын мінезіне әрқашан дайын болуға тырысамыз. Әсіресе ауыр айы күрт құбылып, жауын-шашын мөлшері артқан жағдайда біздің мамандар күшейтілген режимде жұмыс жасайды. Бұған қоса көрші облыстарда төтенше жағдай болып жатса, қол ұшын беріп, қосымша күш пен арнайы техникалар жөнелтеміз. Сала мамандары республикалық және аймақтық маңызы бар тас жолдарда күні-түні кезекшілік етеді. Қауіптің алдын алуға тырысады, қиындыққа тап болғандарға көмектеседі. Бірақ жолға шығатын адамдар сақтықты ең алдымен өздері таныту керек дейді. Әсіресе арнайы хабарламаларды ескеріп, бет алды тәуекел жасамауға кеңес береді. Аслан Қаженов, Ғани Алшынбаев, хабар 24, Ақмола облысы. Батыс Қазақстан облысында өткізілген қауіпсіз жол атты жедел алдын алу айлығы барысында 9 мыңдай ереже бұзу дерегі тіркеліпті. Көлікті мас күйінде тізгіндеген 120 жүргізушінің 13-інде мүлдем құжат болмай шыққан. Ережені ескермеу жаяу жүргіншілер тарапынан да жиі кездесіп отыр. Қазір қала жолдарындағы қауіпті тұстар тәулік бойы полицияның бақылауына алынған. Әсіресе жарық шамдары орнатылмаған көшелер мен мектептердің маңайы ұдайы назарда болмақ. Тағы бір жаңалық, қаланың ең басты даңғылында қоғамдық көліктерге арналған арнайы жолақ пайда болды. Жолдың бұл бөлігімен сондай-ақ такси, жедел жәрдем мен полицияның және өзге де арнайы қызметтердің көліктері жүралады. Айта кетерлігі, жыл басынан бері аймақта жол көлік оқиғаларының салдарынан 90 адам ажал құшқан. Қоғамдық көліктерге бөлінген жолақтар арнайы таңбалармен белгіленген, сондықтан оны кез келген жерден қиып өтуге тыйым салынады. Егер жеке көлік құралдарының жүргізушілері бұл жолақпен қозғалатын болса, 3 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде, яғни 7575 теңге айыппұл салынады. Ал бір жылдың ішінде ережені қайталап бұзғандар үшін айыппұл көлемі 25 000 теңгеге дейін ұлғаяды.
Қарағанды облысында қоғамдық көлік жүргізушілері жыл басынан бері 650 рет жол ережесін бұзып салдарынан 5 адам қаза тапқан. Автобус апаттарының кейбірі қалааралық жолдарда болыпты. Синоптиктер алдағы бірер күнде қар аралас жаңбыр жауып соңы аязға ұласатынын айтып отыр. Демек қауіп күшейеді. Осыған орай қазавта жол мекемесі жол бойына тәулік бойы кезекшілік қойды. Мамандардың айтуынша облыс аумағында 614 қауіпті жол учаскесі бар. Бұл жерлерде сәл жел тұрса болды, ақ түтек боран соғып жиі қар алады екен. Көктайғақ кезде жүк көліктері өте алмай қалатын қыратта көп. Сондықтан бірінші кезекте жолдың осы тұстары бақылауға алынбақ. Қазір 94 техника сақадай сай. Тұз 210 тонна, 6000 тонна құм, соның бәрін дайындап, әр деуді бүкіл ауданда дайын тұр. Техникада бәрі, адамдарда дайын тұр. И күні-түні жүрістіп, бәрі патрулирование жасап, жолдың бәрін қадағалап жүреді. Ауа-райын қарап, прогнозды қарап отырамыз алдын ала. Қазір, мысалы, бүгін түнге уже дайын тұрмыз. Прогноз бойынша қар жауат, жаңбыр жауат дейді, соған уже техниканың бәрі дайын тұр, жанармайларын бәрін құйып, адамдардың бәрі дайын тұр. Жыл басынан бері Алматы облысында 2170 жол көлік апаты болды. Соның салдарынан 470 адам қаза тауып, 3000-нан аса жолаушы әртүрлі дене жарақаттарын алған. Өткен жылмен салыстырғанда өңірде көлік қақтығысы 5, ал өлім жітім көрсеткіші 3%-ке көбейіп отыр. Талдау қорытындыларына сәйкес қайғылы жағдайлардың басым бөлігі жүргізушілердің кінәсінен болады екен. Яғни темір тұлпар тізгіндегендердің 90% жылдамдықты шамадан тыс асыратын көрінеді. Қалғанына жаяу жүргіншілердің жауапсыздығы себеп. Жол көлік оқиғаларының санын азайту мақсатында облыстық полиция департаменті қызметкерлері қауіпті аймақтарды ұдайы бақылауға алған. Сонымен қатар әртүрлі алдын алу шараларын өткізіп келеді. Жол көлігінің 40.8% бұл жаяу жүргіншіні қағып кету жол көлігі тіркелуде. Енді бұл жерде жаяу жүргіншінің жол көлігінің алдын алу мақсатында мектептердің жанындағы жол бойларына біз кішкентай балалардың макеттерін қойып отырмыз, көліктердің макетін қойып отырмыз, республикалық үлкен жолдарға сонымен қатар полиция қызметкерлері макеттерін қойып отырмыз. Тағы да айта кететін жағдай, қоғамдық көліктерге қатысты автобус абайлаңыз балалар. Қауіпсіз жол, жедел іс-шаралар өткізіліп жатыр. Жолдың үстіне жол белгілерінің суреттерін салып жатырмыз. Дыбыстық жолақты дейміз, шумовой полоса. Ондайды да жаңағындай қойып жатырмыз. Біз осы жылдың басынан 300-ге жуық жолдың бойларына билбордтар қойылды. Хабарымызды жаһан жаңалықтарымен жалғастырсақ, Судан астанасы Хартумда орналасқан керамикалық зауытта жарылыс болды. Салдарынан 23 адам қаза тапқан. Тағы 130 адам түрлі деңгейде жарақат алды. Куәгерлердің айтуынша, газ танкері жарылып, ізінше ауқымды өрт болған. Зардап шеккендердің қатарында түрлі ұлт өкілдері бар. Қазір олар қалалық ауруханаға жеткізілген. Қызыл жалын фабриканың түгін қалдырмай күлін көкке ұшырған. Үкімет болса, ел тұрғындарын зардап шеккендерге көмек көрсету үшін қан тапсыруға шақырды. Алдын ала ақпарлар бойынша зауытта қауіпсіздік ережелері сақталмағанға ұқсайды. Ливанда жаппай ереуіл бәсеңдемей тұр. Бұл жолы демонстранттар Бейруттегі басы көпірді жауып тастады. Осыған байланысты күшті құрылым өкілдері ереушілерге қарсы көз жасаурататын газ қолданды. Айта кетейік, осымен бірнеше апта бойы жергілікті тұрғындар шенеуніктердің жемқорлығына қарсылық танытып келеді. Сондықтан ливандықтар биліктің түбегейлі отставкаға кетуін талап етіп отыр. Дегенмен кеше саясаткерлер елдегі экономикалық дағдарыстың алдын алу үшін жаңа үкімет құрумен байланысты келіссөздерде ілгерілеу барын хабарлаған болатын. Бірақ ол әзірге іске асқан жоқ. Прагада адам жүзін танитын бейне камералар орнатылады. Осындай бастаманы құқық қорғау органдары ұсынып отыр. Тәртіп сақшылары бұл техниканың көмегімен із-түзсіз жоғалып кеткен азаматтарды іздеп, қылмыскерлерді құрықтауды көздеп отыр. Бейне бақылау жүйесін жетілдіруге өткен жылғы оқиға түрткі болған. Сол кезде қызып алған голландиялық туристердің бір тобы мейрамханада ойран салған еді. Бұзақылар тек екі күн өткеннен кейін ұсталған. Полиция өкілдерінің айтуынша, камералар сапалы болғанда қаскөйлерді тез арада қолға түсіруге болар еді.
Бұл камералар қылмыстықты түгелімен жоймайды, бірақ тергеу қимылдарында осындай мүмкіндікті қолдануымыз қажет. Кейбір елдерде адам жүзін тану жүйелері бірнеше жыл бойы пайдаланылып келеді. Әзірше Чехия полициясы Праганың 6 орнында осындай камераларды орнатады. Болашақта бұл жобаға елдің өзге ірі қалалары Брно мен Пльзен қосылуы мүмкін. Адам жүзін танитын осындай жүйе Праганың Вацлав Гавел атындағы әуежайында бар. Ортақ базамен байланыс орнатылған 145 камера қойылған. Алайда полицияның бұл бастамасына қарсылар да бар. Олар бұл мүмкіндікті теріс пайдаланудан қауіптенеді. Өйткені камералар қылмыскерлермен қатар мыңдаған қарапайым тұрғындарды да түсіреді. Соңғы жылдары Прага бейне бақылау жүйесін жетілдірді. Енді олар жоғары сапада бейне түсіріп қараңғыда да көре алады. Адам жүзін тану алға жасалған тағы да бір қадам. Бірақ кейбір азаматтардың наразылығына дайын болу керек. Олар мұны адам аңду деп санауы мүмкін. Тәуелсіз сарапшылардың мәліметінше, Лондондағы адам жүзін танитын жүйенің жіберген қателері 80%-тен асқан. Дегенмен британдық полиция бұл жүйе шамамен мыңнан бір рет қана қателесетінін алға тартады. Прага қаласының муниципалитеті өз жобасы мүлдем қателеспейтініне сендіріп отыр. Ақбөпе Дәңірберген, Надежда Дрейгл, Вадим Чех, Хабар 24, Прага, Чехия. Қаңғыбас иттер Мысырға келген туристер демалысының шырқын бұзуда. Төрт аяқтылардың саяхатшыларды қабу деректері жиелеп кеткен. Бұл жағдайға байланысты шетелдіктер арыз жазып та үлгерген. Сондықтан кәсіпкерлер қонақүйді брондау кезінде салпан құлақтардан төніп тұрған қауіп жайында ескертуде. Тақырыпты тілшіміз тарқатсын. Мысырда туристер арасында танымал шипажайлы Хургада мен Сафага қалалары демалушылар үшін қауіпті болып барады. Бәріне қаңғыбас иттер кінәлі. Олар тіпті қонақүйден шыға бергенде де тап беруі мүмкін. Осы маусымда ғана ит қапқан 24 турист медициналық көмекке жүгінген екен. Алғашында біз бұл клиенттерді өздеріне тартпақ болған бәсекелес қонақүй қызметкерлерінің ісіме деп ойладық. Шыны керек. Алайда екі демалушы заңгерлердің көмегіне жүгінді. Бірнеше күн бұрын Италия мен Германиядан келген саяхатшыларды ит талап әлгі ер адамдар арыз жазған. Демалушылар күн сайын Хургада қаласының қақ ортасында көше кезген қаңғыбас иттер оларды үрейде ұстайтынын айтып шағымдануда. Мал дәрігерлердің пікірінше төрт аяқтылар аш болуы мүмкін. Сол үшін адамдарды қапса керек. Жергілікті билік бұл түйткілдің шешімін әлі тапқан жоқ. Өйткені жануарларды қорғау жөніндегі шетелдік ұйымдар қаңғыбас иттердің көзін жоюға қарсы шығары анық. Сондықтан бәрінің де көңілінен шығатын бір шешім керек. Яғни туристер де өздерін қауіпсіз сезінсе, жануарлар да зардап шекпесе жақсы болар еді. Бұл ретте Хургада билігі қаңғыбас иттерді ұстап алып, оны мал дәрігерлік қызметке тапсырғандарға 20 мысыр фунтын төлеуге дайын екендерін айтып отыр. Соған қарамастан әзірге бұл іске қызығушылар көп емес. Жұлдыз Атагелдиева, Дмитрий Лукша, Светлана Айт, Хабар 24, Египет. Алматы облысындағы елмекендердің орталықтандырылған ауызсу жүйесімен қамтылу көрсеткіші 91%-ға жетті. Бұл еліміздегі ең жоғарғы көрсеткіштердің бірі. Өңірлерді дамыту бойынша биыл 50 жоба жүзеге асты. Соның арқасында 10 ауылға ауызсу жетті. Ал алдағы жылы тағы осындай 24 жобаны жүзеге асыру жоспарланып отыр. Соның 14-іне республикалық, қалғанына жергілікті бюджет есебінен қаржы бөлінеді. Құрылыс жұмыстарының жалпы сомасы 16 миллиард теңге. Ауызсу жүйесіне жөндеу жұмыстары Алакөл, Қарасай, Қаратал, Талғар аудандарының аумағында жүргізіледі. Өңірде орталықтандырылған ауызсу жүйесіне қосуға арналған 60 шақты жоба бар. Президенттің тапсырмасы бойынша біз 2023 жылға дейін 100%-лық көрсеткішке қол жеткізуіміз керек. Соған сәйкес арнайы іс-шаралар жоспар әзірленіп, жобалық сметалық құжаттамалар жасалып жатыр. Отырарда еліміздегі ең алғашқы сапар орталығы ашылды. Еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы аясында салынған Отырар мемлекеттік археологиялық қорық музейі жанындағы сапар орталығы Отырар оазисінің мәдени мұрасын еліміз бен шетелдерде насихаттау, тарихи мәдени мұра нысандарын қорғау және олардың сақталуын қамтамасыз ету бағытында жұмыс істейді. Айта кетейік, ғимараттың астыңғы қабатында қор сақтау бөлмелері мен
мен реставрациялық жұмыстар және көрмелік конструкцияларды жасайтын шеберханалар орналасқан. Қорсақтау қоймалары арнайы музейлік стеллаждар, шкафтар, ал барлық шеберханалар мамандандырылған реставрациялық қондырғылар мен жиһазбен жабдықталған. Қасиетті отырар жеріндегі сапар орталығы келер жерлерге келетін туристердің санын арттыруға, ескерткішті қорғау, дамыту және насихаттау ісіне үлес қосады. Сапар орталық бұл мәдени туризм орталығына айналуға тиіс. Мақсатымыз отырар қорық музейінің территориясында орналасқан тарихи мәдени мұран қорғау, сонымен қатар туризм саласына сай орталық жасау. Алдағы уақытта жүрек талмасынан көз жұму көрсеткішін 2 есе қысқарту көзделіп отыр. Осы мақсатта Денсаулық сақтау министрлігі мен Ақшытың кардиологиялық қауымдастығы 2 жақты меморандумға қол қойды. Бұдан бұлай елдегі әр сала қызметкерлері кезең-кезеңмен алғашқы медициналық көмек көрсету курстарынан өтеді. Мәселен, жүрек қызметінде ақау бар азаматтардың талмасы көшеде аяқ астынан ұсап қалуы мүмкін. Осындай жағдайда кез келген өткінші адам лезде алғашқы жәрдем беруге дайын болуы тиіс, дейді сала өкілдері. Бүкіл елдегі жедел жәрдем әріптестерімізді жаңа стандарттар бойынша оқыту бастадық. Соңғы 2 жылда осы American Heart Association деген Американ жүрек ассоциациясымен жұмыс жасадық. Оның себебі бұл ассоциация ең белгілі халықаралы BLS деген Basic Life Support деген стандарт шығарған болатын. Сонымен біздің негізгі мақсатымыз бүкіл еліміздегі тек қана медициналық мекемелер қызметкерлері емес, полиция қызметкерлері, әскери қызметкерлерді, мұғалімдер, жалпы әр салада жиі кездесетін мамандар осы бірінші көмек беруге мүмкіндік болу керек. Батыс Қазақстан облысында бастау бизнес жобасы аясында биылдыққа соңғы лекті оқыту курстары аяқталды. Өңірде 779 болашақ кәсіпкерге сертификаттар табыс етілді. Аталған бағдарламаға қатысып, өз кәсібімді ашсам дегендердің қатары жыл санап артып келеді. Егер өткен жылы 2149 тұрғын кәсіпкерлік негіздеріне үйренсе, биыл 4000 адам аталған курстарға қатысқан. 20 күн ішінде жұмыссыздар мен көп балалы аналар іскерлік әліппесін танып, бизнес жоспар жасау мен қаржылық құжаттар әзірлеудің қыр-сырына қанығады. Арнайы сертификат алған соң қайтарымсыз гранттар мен жеңілдетілген несиеге қол жеткізеді. Көбінесе өз ісін ашпақ болғандар мал бағу мен құс өсіру және қызмет көрсету саласын таңдайды екен. Бұл көп балалы аналарға бұрынғы мүлдем үйден шықпаған, баланы асырап, өсіріп, үйден шықпай, дымда білмей отырған әйелдерге, көп балалы әйелдерге ол дейтін өте нақты да, мұқты да қадам. Осы бастау бизнесті оқыған кезде ИПМ-ді аштым, осы налоговыйдан қорқатын едік бұрында, осы сертификат дейтін маған нақты бір қорқыныш сезімімді кетірді. Қарапайым заттар экономикасы бар. Ол бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы, ол нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасы, осы бағдарлама арқылы өз ісін бастауға жаңағы толыққанды мемлекеттік қолдауға ие бола алады. Өздеріңіз көріп тұрғандай, бүгін 70-80% ол жастар. Бұл өте қуантатын жайт. Өткені жастар өз ісін ашуға, жаңағы өз ісін дөңгелетуге жаңағы ынталары өте жоғары. Жас әнші Ержан Максимнің осы айдағы әр күні түрлі шараларға толы. Балғын талант әуелі Бакуде өтетін халықаралық фестивальге қатысады, одан соң Лондонда және Ташкентте өтетін концерттерде ән салмақ. Ал келер жылдың наурызында Польшада және туған жері Орал шаһарында шілдеде жеке концертін қоймақшы. Өз жоспарымен Ержан Максим Батыс Қазақстан облысының әкімі Ғали Есқалиевтің қабылдауында болған кезде бөлісті. Өңір басшысы Ержанды Junior Eurovision байқауында сәтті өнер көрсетуімен құттықтап, соңғы үлгідегі ноутбукты тарту етті. Жастарын бүгінде Мәскеу қаласында оқып жатқан белгілі, облыс әкімдігі бұл ретте демеушілердің көмегімен оқу ақысын төлеп, арнайы шәкіртақы тағайындапты. Ержан әрине табиғи дарынан басқа өзінесі емін еркіндігімен, кішіпейілділігімен ерекше бала, сондықтан алда алар асылар көп әлі, солар бәрі сәтті өтсін. Тағы бір байқағанымыз, Ержан өзінің нағыз жігіт екенін көрсетті. Ресейде де, Польшада да қыздардың жолы жеңіске деп
жол беріп атыр. Бірақ келесі конкурстарда уже бірінші орын алатынбыз. Күвәнсіз. Енді өте ризамыз, шүкіршілік айтамыз Аллаға. Осындай қарындылық бергеніне. Елдің ел үміті Ержанда деп әлгі үлкен фильмді көрсетіп жатыр хабар арнасына. Енді сол үміттің барлығын ақтады деп ойлаймын. Одан кейін енді былтыр жаңағы үлкен дайындықпен немен ешкімге уақытымыз болмай қалды. Енді туған еліме үлкен концерт берсек па деп ойлап отырмыз. Давай жоспарлап күтеміз. Бірақ мен үлкен жерге жүрсем. Пойдем жасаймыз. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.